Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Менің аты жөнім Күлшімұр Сындыбекен Хашмұханова. Аға оқытушы, педагогика ғылымдарының магистрі. Сіздердің назарларыңызға педагогикалық шеберлік пәні бойынша дәріс кешенін ұсынамын. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы педагогикалық шеберлік және оның әлеуметтік мәні мен маңызы. Сұрақтар сұрақтар. Педагогикалық шеберлік педагогикалық мәдениеттің компоненттері ретінде. Екінші, педагогикалық шеберлік компоненттері, яғни гуманистік бағыт, кәсіби білім, педагогикалық қабілет, педагогикалық техника. Үшінші сұрақ, педагог мамандығындағы актерлік және режиссерлік элементтері. Төртінші, Станиславскийдің педагог дайындаудағы театрлық жүйесінің принциптері. Негізгі ұғымдар, шеберлік, педагогикалық шеберлік, педагогикалық мәдениет, актерлық шеберлік. Бірінші сұрақ бойынша, педагогикалық шеберлік, педагогикалық мәдениеттің компоненттері ретінде. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, мұғалімдер қоғамның ең білімді, ең отаншыл білгілеріңіз келсе, ең сынампаз бөлігі болып табылады деген болатын. Педагогикалық шеберлік тек қана мұғалімнің жалпы, жан-жақты және әдістемелік сауаттылығы ғана емес, ол әр сөзді оқушыларға жеткізе білуі, олардың толық қабыл алуы. Ұстаздық шеберлік дегеніміз, бірінші, мұғалімнің өмірге көзқарасы, оның идеялық нанымды, моральды бойына сіңірген адам екендігі. Пәнді жетік білген, ойын толық жеткізетін және оқушылардың бойында әдеп, әдет, дағды сияқты моральдық нормаларды сіңіре білетіндігі. Үшінші, оқыту мен тәрбиелеудің әдіс тәсілдерін меңгерген, білгенін қызықты да тартымды өткізе алатын, педагогикалық әдеп пен талантын ұштастырған адам ғана шеберлікке ие болады. Педагогикалық шеберлік білім мұғалімге оқу тәрбие үрдісін ұйымдастыруда қажетті кәсіби білім, білік және дағдылардың жиынтығы. Педагогикалық шеберліктің негізі жоғары оқу орнында қалыптасады. Оның мазмұнына кәсіби педагогикалық білім, педагогикалық тәжірибе, шығармашылық тәжірибе, тұлғалық қасиеттері, кәсіби педагогикалық бағытта енеді. Педагогикалық шеберлікті меңгеру екі деңгейде жүргізіледі. Бірінші, кәсіби педагогикалық қызметке дайындық кезінде алынған білім, білік, дағды. Екінші, кәсіби педагогикалық қызмет барысында алынған білім, білік, дағды. Педагогикалық шеберлік, педагогикалық мәдениеттің маңызды құрамдас бөлігі бола отырып, мынадай күрделі төрт жүйені қамтиды. Бірінші, педагогикалық технология. Ол дегеніміз сөйлеу мәнерінің техникасы, ойлау логикасы мен нақтылығы, бейнелі көрсетілімдері, қажетті құралдарды таңдай білу дағдысы, формалары мен тәсілдері. Екінші, педагогикалық шығармашылық. Ол дегеніміз шығармашылық талдау, дәстүрден тыс ойлау, жаңа ақпараттар іздестірудегі қажеттілік, экспериментке ұмтылыс. Үшінші, пәндік білімі, яғни мұғалімнің кәсіптік құзырлығы, арнайы кәсіби даярлығы, оқыту мен тәрбиелеуде тәжірибесі және ғылыми біліктілігі. Төртінші, ол педагогикалық стиль, яғни педагогикалық нақтылығы, өзінің және өзгенің әрекетін қабылдай және бағалай білу дағдысы. Педагогикалық бағыттағы тіл табысу мен әрекетшілдік, педагогикалық тактика мен этика, тыңдай және тыңдата білу дағдысы, адамдардың ішкі дүниесін тануға қызығушылық. Мұғалімнің бір ғана сыры оның мамандығы. Бұл дүниеде теңдесі жоқ мамандық – мұғалім мамандығы. Сондықтан ұстаз адам кәсіби мамандығына құштар, оны жан тәнімен сүйіп, барлық өмірін соған арнауы тиіс. Олай болса, мұғалім еңбегі сан қырлы болып келеді. Бірінші қыры – өз пәнін терең меңгеруі. Екінші қыры – кәсіби шеберлігін үздіксіз ұштай, шыңдай түсуі. Үшінші қыры – мұғалімнің тілді меңгеруі, яғни тіл шеберлігі. Төртінші қыры – оның байқағыштық сезімі және көрегендігі. Бесінші қыры – мұғалімнің әр жүректі білім шұғыласымен нұрландырудың ең тиімді, ең төте жолын таба білетін жасампаздығы. Алтыншы қыры – жан-жақты дарындылығы. Жетінші қыры – мұғалімнің яғни үздіксіз тынымсыз ізденімпаздығы. Сегізінші қыры – мұғалімнің үлгі өнегесі, мұғалім мәдениеті және педагогикалық әдеп этикасы. Екінші сұрақ бойынша, яғни екінші сұрағымыз педагогикалық шеберлік компоненттері. Олар гуманистік бағыт, кәсіби білім, педагогикалық қабілет, педагогикалық техника. Тоқталатын болса, гуманистік бағыт дегеніміз не? Ол педагогтардың шәкірттерімен ынтымақтастық, демократиялық бағыттағы ізгілік, адамгершілік, сүйіспеншілік қатынас орнату стратегиясы мен тактикасының болуы. Өзін шебер мұғалім ретінде танып білу педагогикалық әсердің ықпалды болуы. Келесі кәсіби білім дегеніміз. Ол үш блокты оқу пәндерінен тұрады. Арнайы пәндер, психологиялық педагогикалық пәндер және әлеуметтік мәдени пәндер.
болашақ оқытушының кәсіби білгірлігі біріншіден өзі оқытатын пәнін терең негіздей білуге негізделсе, екіншіден сол пәнді тани білетін оқушыларға арналады. Педагогикалық қабілет дегеніміз ол мұғалімнің педагогикалық іс-әрекетте жоғары нәтижелерге қол жеткізуін қамтамасыз ететін жеке дара психологиялық ерекшеліктері мен кәсіби маңызды сапасының қорытынды жиынтығы. Педагогикалық техника ол мұғалімнің өздерінің жеке психофизиологиялық жай-күйін, көңіл-күйін, эмоциясын, денесін, сөзін және педагогикалық мақсатты қарым-қатынасын ұйымдастыруды қамтамасыз ететін жалпы педагогикалық және психологиялық білім кешені. Үшінші сұрақ – педагог мамандығының актерлік және режиссерлік шеберлік элементтері. Педагогика әрі ғылым, әрі өнер. Педагогика теориялық жағынан алғанда ғылым ал тәжірибелік жағына келгенде өнер. Өнер талант пен шеберліктен туындайды. Педагогикалық өнер мен театрлық өнердің ұқсас жақтары көп. Сондықтан мұғалімге актерлік қызметтің заңдылықтарын, принциптерін білу маңызды. Әсіресе педагогтың шығармашылық қабілетін дамыту үшін актерлік өнерден үйренудің маңызы зор. Педагогикалық артистизм туралы зерттеулер жүргізген Аманашвили, Булатова, Завгезинский, Макаренко, Азаров, Зязюн, Канкаль, Гарипова. Шетел тілінің сөздігінде артистизм деген ұғым көркемдік дарындылық немесе бір істі жоғары деңгейде шебер орындау деген мағынаны білдіреді. Гарипова артистизм деген ұғым үш маңызды қасиеттердің жүйесін құрайды деген. Олар психофизикалық, эмоционалды, эстетикалық, көркемдік, логикалық. Педагогикалық шеберлікті қалыптастыруда актерлік қызметтен үйренуге болады. Макаренко жаттығулар арқылы теория мен практиканың арасындағы алшақтық жойылады деген. Мұғалім мен актердің қызметтерінде көптеген ұқсастықтар бар. Олар өздерінің дауысын, көңіл-күйін, денесін меңгере білулері керек. Екі маман иелері де аудиториямен жұмыс істеуде, аудиторияның назарын өздеріне аудара білулері қажет. Педагогикалық қызмет пен актерлік қызметтің арасындағы ұқсастықтар. Олар, бірінші, мазмұндық ерекшелік. Бұл екі қызметте де адамдардың дара ерекшеліктеріне қарай ынтымақтастық әрекеттесу арқылы өтеді. Сондықтан мамандарға жақсы коммуникативтік қабілеттер қажет. Екінші, инструменталдық ерекшелік. Актердің психофизикалық табиғаты ықпал жасау инструменті ретінде. Келесі ерекшелік ол процессуалдық ерекшелік. Шығармашылық көпшілік алдында өтеді. Уақытқа шектеулі, нәтиже өзгермелі, уайым ортақ, шығармашылықтың ұжымдық сипатты өтуі. Келесі құрылымдық ерекшелік. Материалды саралау, мәселені белгілеу, ойдың пайда болуы, оның іске асуы, нәтижені саралау, түзету, енгізу. Келесі концептуалдық ерекшелік. Тәрбиешінің әлеуметтік функциясының іске асуына, интуицияның, сезімнің, шабыттың, кәсіби эмоциялардың болуы, автоматтардың орын болмауы. Педагогикалық қызмет пен актерлік қызметтің арасындағы айырмашылықтар. Актерге сценарийді режиссер жазады, ал олар біреулердің ролін ойнайды, ал мұғалім өзінің ролін ойнайды. Ол әрі актер, әрі режиссер. Мұғалім актердің аудиторияның алдында тұрғанда тыңдаушылардың назарын өзіне бірден аудара алатындай қабілеттерін жоғары дәрежеде дамытуға тырысуы керек. Өзіңді өзің жақсы біле отыра, дұрыс тәртіпке келтіре тырыс, немесе сахнаға шығарда тек өзінің сырт келбетін жөнге келтірумен қатар ішкі жан дүниесін дайындау керек. Сонда ғана мұғалім актер сияқты өзін ұстай алады деген Станиславский. Станиславскийдің жас актерлерге берген кеңестері. Бірінші, сахнаға шығып белгілі бір объектіні белгілеу. Екінші, сол объектін тауып назарын өзіне аудару. Үшінші, сол адамның көзіне қарап, ішкі жан дүниесін зерттеу. Төртінші, өзінің ойын сол объектіге жеткізуге тырысу. Бесінші, объектінің қабылдауы, басын езеуі, ымдау, кірпік қағу тағы басқа. Міне бұл кеңестер жас мамандарға да, яғни педагогтарға да өте қажет кеңестер болып табылады. Станиславский оқушының жан дүниесін түсініп, жұмыс жасауды ұсынды. Ол мұғалімнің төрт түрін атап көрсетті. Яғни бірінші түріне белсенді, қиялы жақсы дамыған, әркез ізденушілікпен айналысатын мұғалім. Олар сабақты жаңа әдістермен өткізуге тырысады.
екінші түріне белсенді емес, өз пәне деген немқарайлықпен қарайтын мұғалім. Үшінші түріне бір іспен жүрмейтін мұғалім, бірде қызықты, кейде жалқаулық танытатын. Бұл мұғалім кітаптағы материалды қайталап, еш жаңалық енгізбейді. Төртінші түріне еш нәрсе, тіпті кітаппен де ізденушілікпен де айналыспайтын мұғалім түрі. Мұндай мұғалім тіпті болмау керек деген екен. Төртінші сұрақ, яғни Станиславскийдің педагог дайындауда театрлық жүйесінің принциптері. Станиславский жүйесі бұл тек актерлық шығармашылық жайында ғылым ғана емес, сонымен қатар сахналық қабілеттермен бірге объективті заңдылықтарға сүйене отырып, басқа да түрлі қабілеттерді дамыту, байыту, кеңейту жайында ғылым. Бұл шығармашылық қызметте кез келген дарындылықтың пайдалы іс-әрекет коэффициентін жоғарылату тәсілі. Станиславскийдің мектепте қолданатын бірінші принципі – өмір шындылық принципі. Өмір шындылық принципінің мақсаты – ешқандай өтірік, тәртіпті бұзатындай әрекеттер жасамау. Екінші принципі – алдын ала тапсырма беру. Бұл арқылы оқушының дайындық деңгейін білуге болады. Үшінші принципі – белсенділік және әрекет ету. Мақсаты – образға ену және сабақтың практикалық бөлімінде оқушыларды белсендіре түсу. Сонымен педагогикалық шеберлік дегеніміз, педагогтың өзінің мамандығына сай игеру тиісті барлық ерекшеліктердің және кәсіби қызметті өзінше ұйымдастырудың жоғары деңгейін, педагогикалық жалпы мәдениетті, оның теориялық білімі және педагогикалық техниканы меңгеруі. Бұл осы педагогикалық шеберліктің іргетасы болып табылады. Қорыта келгенде, бүгінгі талапқа сай мектепке білім берудің жаңа саласына жету мұғалімнің мейірімділігімен, білімімен, шеберлігімен тығыз байланысты. Өз мамандығына жан жүрегімен берілген ұстаз ғана ұстаздық этиканы да, ұстаздық техниканы да, шеберлікті де жақсы меңгереді. Назарларыңызға рахмет.